Осы жақсылық пен жаңару мейрамында дүниеге келген перзенттеріне ырымшыл халқымыз Наурыз, Наурызбай, Наурызхан деп ат қойып жатады. Ондағысы жаны таза, жебе түзу жан болса деген еттен шығар. Қазір бір ғана Астанада, ол-олма Елордадағы бір ғана ұлттық ансапында Наурыз есімді 4 сарбаз бар екен. Мереке қарсаңында әріптесім Достық Талғатұлы осындай есімі ерек жандармен кездесіп қайтты. Наурыз Омаров Астанадағы Шабыт өнер университетінің түлегі. Ұрмалы аспапта 9 жылдан бері ойнап келеді. Негізі Наурыз омбының қазағы. 1992 жылы туған. Қазақстанға 2000 жылы қоныс аударды. Туғанда енді нағашы апамен жездемен келді. Біздің қонаққа сол олар айтыпты, біз Қазақстаннан келе жатырмыз. Қазақстанда Наурыз мейрамын тойлап жатыр. Сондықтан Наурыз деп қойындыратын. Оңтүстік Қазақстан облысының тумасы Наурыз Әбуов болса, дәл бүгін 21 жасқа толып отыр. Ол осы күні Астанадағы Экспо кешенінде еңбек етіп келеді. Туған күнімді жылда ұлттық тағаммен атап өтемін дейді ол. Достарым да ұмытпайды, құттықтап жатады. Екі бірдей мерекемен құттықтайды. Мен есімімді Наурыз деп атам қойған. Ұлттық ұланда ұлыстың ұлы күнін атап өтті. Қатарларында Наурыз есімді 4 бірдей сарбаз бар. Шетінен бәрі өнерлі. Әскери бөлім басшылығы мерекеге орай арнайы спорттық дода ұйымдастырды. Қол күресте көкшетаулық Наурыз Байбатыров білек күшінің бәрінен басым екенін байқатты. Біздің ауылда басқа да Наурыз есімді жігіттер бар. Олар Наурыз айында туған. Мақтанамын ол есіммен. Ұлыстың ұлы күні. Мақтанамын. Ал Наурыз бағдар болса, кір көтеруде тамаша нәтиже көрсетті. Қатардағы бағдар Наурыз. Мен 32 рет көтердіңіз кіртасын. Есім Наурыз болғанына өте қуанамын. Өткені бұл Қазақстан төл мейрамы, төл мерекесі, ұлыстың ұлы күні. Иә, намысты қолдан бермейтін қазақ сарбаздарының табандылығына шыдамай арқанда бел ортасынан үзілді. Батырға лайық есім. Мен де осы мектеп кезімде болдым, 18-ге келген. Осы ата-бабам батыр құсап, Наурызбай сияқты батыр болдым. Мені арманым орындалып жатыр, ақын-ақындап. Ұлық мейрамда ұлттық ұланның өнерлі жауынгерлері концерттік бағдарламада дайындап қойған. Мерекелік шарадан кейін Наурыз есімді жігіттер арнайы киімдерін киіп, әз Наурызға арналған Астанадағы шаралардағы қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге аттанды. Мен адамдар танысқан кезде Наурыз айында туғанымды бірден біліп, және сирек кездесетін есім екенін айтады. Қазақстандықтарды Наурыз мейрамымен құттықтаймын. Бәріне зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Наурыз айында айтылған тілек міндетті түрде қабыл болады дейді халқымыз. Сондай-ақ, екі аттас адамның ортасында жүріп айтқан тілек те орындалады деген сенім бар. Ендеше біз екі емес, 4 бірдей Наурыздың ортасында жүріп, елімізде ынтымақ, бірлік, береке, бақыт болсын дейік. Ұлыс оң, ақ, мол болсын. Наурыз құтты болсын. Достық Талғатұлы, Ернар Сайлаубаев, Бекболат Базаров, қорытынды жаңалықтар.